Тастап кетесеңіз. Микрофон бересеңіз өзі, екі-ақ микрофон істейтін. Алып келіңіздер. Не ғой, құрметті ағайындар, бәріміз отырайықшы енді. Жігіттер алыстан келген, жақынан кім? Жігіттер отырайық. Николин, Женка, отырайықшы. Қош келдіңіздер. Болды, кейін сөйлесесіздер. Ой, красавчик. Организаторлардың бәрі бүгін, Аллаға шүкір. Бәріміз отырайық, жігіттер, ары бері жүріс. Мына сыртта жүрген жігіттер бәріміз ішке қарай кірейікші, календар көрсетпей. Отырайықшы бәріміз тез-тез. Дастархан басына жайғасайық. Жаңа ұстаздар не айтты? Алладан бәрі деді, Алладан. Қуандық, уайымдама, 3 тойың болады. Апрельде ма бір босақ қапсың ғой. Уайымдама. Бәріміз отырайық, қазір битейік. Енді мен ортаға кім андай музыкалар қоймайық қой. Рауан, папаң шақыршы. Мекемтас атаны ортаға шақырайық. Папа, билеп шығайықшы, пап. Анау шешпек қойыңыз пока костюмыңызды. Шешпек қойыңыз, папа. Сізге күш жарасады екен. Музыка, кеш, папа. Тез, уақыт жоқ, папа. Жіберші, музыка қойшы кәні. Мама қайда, мама? Папа. Мамаңыз, әйеліңіздің аты кім? Қуаныш. Әйелім аты ма? Қуаныш. Қуаныш? Гүлі бар еді ғой? Қуаныш гүл. Қуаныш. Қазақшасы, орысшасы радость. Қақты? Ана яқта отыр. Шақырсаңызшы. Қуаныш гүл. Орысша шақырыңызшы. Радость. Ағылшынша. Алло. Шапалақ. Не болды? Сіз бұл кісі кім? Қуаныш гүл деген осы кісі ма? Пап, мама келсеңіз тез-тез. Әшін билемейсіз, просто келіңізші. Рауанның тағы да сіздерге бір сыйлығы бар екен. Келіңіздерші. Рауан, сен де келсеңші. Айелің шақыр. Қоймай қойшы болды. Әшін келе берсінші. Жаңа не деді саған? Музыка қойма деді ғой. Шақыр. Айелің шақыр. Сосын ағаң аты кім еді? Теміртас. Өңкей тастар жинайықшы. Теміртас қайдасың? Теміртас қайда? Теміртас. Кеш, айналайын. Рауанда ғана тас жоқ қой, кеше баняда көрдік. Кеш ортаға. Ай, Теміртасым ай. Сен ба Теміртас деген? Ай, молодец. Өңкей тастар мына. Інің аты кім еді? Кірпіш па? Кірпіш. Деп строй материалда жүрсең. Қақты інің аты кім еді? Айдын, қайдасың? Айдынжан, айналайын. Бойдақ жігіт, дос жігіт қазір. Әркім өзінің әйеліне махаббат сөздерін айтады, ал Айдын қолын айтады. Шақыршы Айдын тез-тез. Айдын қайда? Айдын қайда? Сосын кім бар еді тағы үйіңде? Айдынды складтан жіберіңдерші, басқа біреуін тұрыңдаршы, складқа жігіттер. Кім? Одан кейін кім бар? Прикол тықпашы папаң сияқты. Әшін айтшы, кім бар? Складта тұр ғой. Сосын кім еді? Әпкең аты? Мөлдір. Мөлдір ханымды ортаға шақырайық. Ең үлкені 86 жылғы осы үйдің тұңғышы Мөлдірді ортаға шақырайық. Теміртас, сен келіншегің жоқ па? Кім аты? Кафел десе. Кім атын айтсай? Ақеркешка. Сендер семейный приколдыға дегенсіңдер ғой, Ақеркешке деген сіз ба? Сіз Мөлдір ма? Бәсе Ақеркеге ұқсамайсыз. Кән Ақеркешке деген келіншегің қайда? Кел ағыр. Ақеркешка, кеш, музыка қош осы Ақерке билейтін сияқты. Қошемет қайда Ақерке? Айдай сенің жүзің. Кішігірім, әркім өзінің әйелімен ғана билетем, өйткені бұл жерде болмайды, ешкіммен билеуге дұрыс қой. Бірінші папа бізде, құрметті ағайындар, 40 жыл, 50 жыл тамада болырсыз, Аллаға шүкір. Әлі де тойым бар деді. Осы айда 3 тойын айтты. Қазір календарын шығарып қойық, бос күндер болса, Құдай қаласа, той болады сізде. Сіз негізі бір индийский кино қайсы еді, сіз жақсы көретін бір индийский киноңыз бар екен ғой? Тез айтыңызшы, ұзақ ештеңе айтпаңызшы, пожалуйста. Господин 420. Қалай? Господин 420. Господин 420. Сон ән айтасыз ба еще? Иә. Аука, әкеп берші микрофонын тез. Мына жерде тұр микрофон. Өз дайындалған құрметті ағайындар. Бұл кісінде бір таң қалдырсын халықты, Дайынсыз ба? Дайын. Екі-ақ жолын айтыңыз болды. Все. Аха. Кеттік. Ал, папамызға бір шапала құрып қояқ. Дайындалған индийский. Шапала қана. Господин 420. Поддержка қайда, папа! Қошемет қайда? Господин, қашан бастайсыз, папа? Қалады. Ой, рахмет. Болды, рахмет. Басында не деген сөздер көп басында. Не дейсіз?
қандай өнеріңіз бар, мама? Билемейсіз, иә? Теміртас сені жақсы билейді деді, лезгинка. Аға, кел. Не, тасыңыз деп жатсың ба? Не деп жатсың? Кел. Жоқ, қалтасын іздеп кетті ғой. Кел. Сен лезгинка билейді деп Рауан айтты, өз айтты. Менің ағам лезгинканы өлтіреді деді. Бір би просто. Тойды көтеріп берші, айналайын. Мына жаққа қарап билеші. Қайсысын қойық лезгинканы? Білмеймін. Не істейсің сен өмірде? Өмірде ма? Бәрін істеймін. Не жұмыс қазір, данный момент? Қоймаш, айналайын, бұны қоймаш, айналайын. Ешкенге қоймаш. Қай жерде жұмыс істейтінімді айтсам, мына жердегілер мені асып өлтіреді қазір. Айтпа. Ал? Алкогольный фирмада ғой, короче. Алкогольный фирмада? Тас десе, тас екесін сенің ба. Алкогольный фирмада жұмыс істейді, ойлашы семьясында. Нормально ба? Өзің ондайға жоқсың ғой, я? Өзім жоқ мұ? Не, деп тұрсың онда. Тап-тазасың ба? Ұйқыған бағам просто, ол жолдан бүгін келіп. Болды. Жүр, лезгинкам бір белі. Алкогольный фирмада жұмыс істе деп жол көрсеткен Рауан ба? Десең, ойнан давай. Аняға қарап билеші, мыняққа қарай бермеші. Мен ұстаздарға қарап билейсің. Ал кеттік. Шапалақ қайда? Уа! Теміртас! Ойбай! Тасыңда байлашы, айналайын. Шаппаймын десің, молодец, шапалақ орайықшы. Не деген мынау жынды ғой мынау? Молодец, алкогольный фирмада жұмыс істейтін дәлелдедің. Айдын, сен не істейсің, жаным, кел. Ау? Сен істемеймін. Сен сақалың бар, пивнушкада жұмыс істемейсің ба? Не істейсің, айтсай? Қақта жұмыс істейсің? Видеограф болып жұмысын, видеограф. Билемейсің да. Кішігірім лезгинка. Жоқ, вообще. Не істейсің енді? Не істеген кеп тұр, айтшы? Ештеңе істемей қойшы. Не істейді? Құран оқиды? Бағана неге шықпадың ұстаздармен бірге? Шығарып жібермедің ба арасына бір-екі нәрсе айтуға? Рауан, кел, сен не істейсің, Рауан? Сен бір бетін көрсет, ойнап айтам, кел ортаға. Сөйлемей тұрыңыз просто. Микрофонға сөйлемеңіз, папа. Бір тебем, папа, сөйлемеңіз, аға. Кім, бер келсен. Сен лезгинка ма бір нәрсе билеймін дедің ғой сен? Билемей қойшы, нормально тұра берейінші. Кімнен не алып тұрсың? Кімнен? Ұстаздардан не алып тұрсың ба не? Әшейін бір би ғой, ұстаздардан неге ұяласың? Шеш мынаны. Шеш бәрін, шеш. Үстін шеше сал, болды ана жаққа бере сал. Демалма десең, кел ортаға. Сені рентгенге түсіріп жіберсең. Бір би, лезгинка ма қайсысы өзің ұнайтын? Мына жаққа қарап, ұялмай билеші, Рауан. Ал кет, Рауан той ғой. Бір қошемет қайда? Рауан! Ойбай! Күшті болды, Рауанға шапалақ ұрып қойыңыздар, өте мықты. Сіз келіңдер, әшейін бір сәлем саласаңыздар. Ортаға шығып, әдемілеп салады бір жақта, кеңіз артаға. Сіз ақыр кешкі. Айдын, сен де сәлем сала сал. Жоқ, әші бедесі қолыңда. Папа, сіз негізі лезгинкаға жоқсыз ба? Мен бәріне бармын. Мына семья қандай өзі? Біреуі алкоголь, біреуі бәріне бар. Біреуі тас, не болып жатыр өзі кеңіз ортаға. Мен еңілік шақырайын ортаға, я? Еңілік деген қыз бар, осы Шымкенттен келген, барабан шоуда ойнайды. Еңілік деген қыз, біз өзіміз дайындалғанбыз. Қақта ол қыз қайда? Жақсыбекова, еңілік, кеш ортаға, жаным, шапалақ ұрайықшы еңілікке. Мекемтас папамен, кіммен? Бағана мен Мекемтас пападан сұрағам ғой, кіммен билейсің деп едім. Басына моншақ тағып алған қызбен билеймін деді, сіз шақырып жатыр. Сіз моншақты мойынға емес, басқа жерге тағады екенсіз, кеңіз ортаға. Жүріңіз. Аха, папамен бір билейсіз, әшейін болды. Болды. Аха, сіз жүре алмай келатсыз ба, не болды? Не дейсіз? Келіншегі қызғанбаса ғой. Камаздан түскеннен болдың деген тықпай қойын бәрі күлетін күл. Мына қоясаң, Гуччи деп қойды. Made in China деп тұр ғой, не қоясаңыз. Дайынсыз ба? Бір би болды. Қандай би? Любой. Еңілік сағанша? Индийский. Индийский? Саған индийский дейді. Папа, бағанағы господин 420. Поехали. Оны қойма, ойнап айтам. Сіз өлең айтайын деп тұрсыз ба? Маған бәрі. Ешкімге керек емес болып тұр өлең. Әшейін билеп беріңізші болды. Еңілік дайынсың ба? Еңілік қатты кетіп қалмаңдар, я?
зуби-зубиді. Зуби-зуби? Ал? Мен бұл кісіге жүгірейін да, бұл маған жүгіріп жатыр да. Сізге жүгірейші дейді. Ау. Папаның қолы дірілдеп кетті ғой, не болды? Жоқ, кім? Болды, кім? Ақас. Ақма? Сіз маған жүгіріп келесіз. Аха, жүрсеңізші, папа. Просто жүгіреді. Сіз әшейін тұрсаңызшы. Сіз господин 400. 20. Ау? Радж Капур. Радж Кафур. Пиджак шешпейсіз ба? Шешпейсіз, а? Но Рауанның пиджагы? Давай. 2018-де келген. Дайынсыз ба? Сіз не істейін деп тұрсыз? Бетіне шаш жүрмеңіз өзі әрең жүріп, папа, я? Аха, халал су ішіп, я, ал кеттік. Кеттік, қошемет! Қуанышкүл маман очки буланып отыр. Болды. Алып кетесіңіз, кім? Теміртас, іштеңе кіргізбейміз дедік қой, келін аха. Еңілікке бір подарка берейік, бір әдемі подарка беріңдерші, ең күштісін беріңдер. Тойды көтерген, Шымкент қаласынан келіп отырған Рауанның досы, еңілік досымызға. Масима деген сізге, білмеймін. Аха. Аяқ киіңіз. Сізде қанша аяқ? Екеу екен ғой, киіңіз. Киіңізікші. Не бұрып жүрсін? Жынды билейді екесін, базар жоқ. Клубный? Бір түрлі кейді екесін. Рахмет саған. Енді, құрметті папа-мамалар, кішігірім енді тойды көтеру үшін білесіздер ғой, енді барлық асаба той иелерін шақырып, кішкене назарын аудартады. Бізде сол сіздер бір билет, настроениеңіз көтерейік деген ойымыз ғой. Алла разы болсын, аман болыңыздар. Бағанан бері айтылып жатқан әзіл просто халықты көтеру. Рауанды біз сыйлаймыз. Алла разылығы үшін бұл жігіттің істеп жүрген тірлігін де білеміз. Кімденмен араласып, ата-анасын қалай сыйлайтын, келіншегін, енесін қалай сыйлайтын, кезінде қайын жұртты сыйлайтын жігіттер жайлы ойымыз басқаша еді. Аллаға шүкір 11 жыл болды. Екі жақты бірдей сыйлауды түсініп келе жатырмыз. Кім не айтса да соны айтсын, ең бастысы Алла разылығы үшін сыйлау үшін. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Осындай Бекешевтер әулетіне шапалақ қошемет болсын, құрметті ағайындар. Тойларыңыз құтты болсын. Сіздер барып отыра беріңіздер. Бізде бұл жерде Рауанның премиясы бар. Рауан қызық премия деген сияқты біз қазір премия берейін деп жатырмыз бүкіл қонақтарға. Рауан өзі шығарған премия. Кесеші Рауан. Аға, дайынсың ғой Рауан, қазір премияның өздеріңіз көріп жүрсіздер ғой, қызық премияда суреттер шығады, сол адамдардың ұтқан адам ортаға билеп шығу керек. Сіздерге беретін сыйлықтарымыз бар. Ал қызық премия, Рауан премия. Қызық асабарованың тойы өте қызық. Шапалақ духо. Қызық. Ал бірінші премия, қыз мезгілін жек көретін премиясы дейді. Қыс мезгілін жек көретін. 3 адамның суретін шығарамыз, кеттік кәні. Біріншісі, Ардақ асаба, не үшін қыс мезгілін жек көреді? Ойланып отырыңыздар. Екінші, Сағынбаев Файзула, не үшін қыс мезгілін жек көреді? Үшінші, Рахат Роки, қыс мезгілін не үшін жек көреді? Бізде доказательство бар ғой, не үшін екен? Кім деп ойлайсыздар? Файзон деп ойлайсыңдар, тағы да. Үшеуде ма? Үшеуінде ортаға шақырайықшы, шапалақ қошеметтеріңізбен. Ішінекен біліп тұрып қой, үшеуінде қыс мезгілінде навестер құлап, қалың қар жауғанда тойым көп, навестер китайский мені. Сіздерге үшеуіңізде навестеріңіз құлаған үшін қыс мезгілін жек көреді деген премия бергіміз келіп жатыр. Ардақтың да үйінде навес құлады, еще ремонт болып жатқан. Файзоның үйінде рахаттықын мен көрмеппін, бірақ сенікінде құлаған екен. Үшеуіне де бір премияны ұсынсақ, иә? Үшеуіңізге де қыс мезгілін жек көремін деген бір есте қалатын жыл болды ғой, негізі. Биыл қыс қалың болды ғой. Навес құлады бәрінде. Соның бәрін айттым ғой қазір, тыныш тұршы сен. Не үшін қайталап тұрсың бәрін? Ойынды да қайталап отырсың, бәрін қайталап отырсың ғой. Рахмет сіздерге. Болды, әшейін осы, қызығы осы. Рауан премия деген, қызық премия емес, просто Рауан премия. Рахмет сендерге. Қызық асабары. Танисыңдар, Ардақ, Файзулла, Рахат деген жігіттер. Тараздың номер 1 асабалары, Аллаға шүкір. Рахаттың артынан өсіп келе інілеріміз біз. Ал кім енді келесі? Не дейді? Тірі қалғандар премиясы дейді. Тірі қалғандар? Орысша выживший ғой. Сен қалай ойнайсың өзі, кеттік давай. Біріншісін шығар. Леонардо Ди Каприо, выживший деген киноны білесіздер. Екінші, Оразадағы асабалар. Үшінші,
Ғани Біржан дейді. Енді түсінетіндер бар, түсінбейтіндер бар. Кім деп ойлайсыздар? Сол сұрақ. Кім деп ойлайсыздар деген сұрақ керек емес. Кесеш Ғани. Ғани билеп шығар сені. Ғани. Сен керексің, сен ғана керексің. Енді мен түсіндіріп кетейін енді халыққа, или түсіндірмек қойайын ба? түсіндіре бер. Өзін бір ауыз айт, өзі түсіндірсін. Мен қазір басқаша айтып жібермек кім? Енді дұшпаныма да тілемеймін, бірі білсе бірі білмейді. Тура 30 желтоқсан күні есік алда 5 бала жабылып өлім аузынан қалған комада жаттым бір апта. Содан шығар выживший болған. Жоқ, ол үшін емес қой. Сол үшін шығар. Басқа ондай қатты қиналатын күн көрген жоқпын шүкір деп. Аллаға шүкір, иә. 5 бала жабылып кетті ма? Не үшін жабылғанын айт. Кімнің шешесіне боқтадың айт. Енді негізі Ойнап айтамын. өмірде шынымен біреудің ала жібін аттаған адам емеспін. Тойдан келгем өзім. Сондай жағдай болып қалды, өздері тиісті. Сондай бір жағдай болып қалды. Аллаға мыңда бір шүкір. Аман есен қалған Ғани бауырымызға нағыз жігітке бір шапалақ ұрайықшы мына. Енді Ғани ренжіп жатқан жоқсың ғой, иә? Мен емес, бұған вообще қатысым жоқ. Өтпей жатса да рауан бәріне, давай. Келесі. Расында Алла сабыр етушілермен бірге премиясы. Кім шығарамыз ба? Кемеді. Келесі. Ол кісі кемеді. Кім мықты премиясы? Кім мықты премиясына суреттер шығарайық? Кеттік. Жоқ, Жансерік шықпайды бияқты. Ал кеттік. Аслан Тамада. Екінші. Азамат Тамада. Үшінші. Нұралы ұстаз дейді. Қай жағынан кім мықты? Үшеуінде ортаға шақырайық, шапалақ қошеметтеріңізбен. Келіңіздер ортаға. Аслан, Азамат, Нұралы ұстаз, қошемет, шапалақ қайда? Билеп шығайық бәрі. Ойбай, денелер шығып атыр ғой кәз. Кеңдір ме? Аслан денесі ұнайды маған, голый. Ашпайындар. Нұралы ұстаз, сізді шағыр деп рауан айтты, мен қатысым жоқ ешқандай. Білмеймін қазір, денелеріңіз көрсетесіздер. Нұралы ұстаз, ол бола ма негізі? Сосын кім мықтыға кім шығару керек еді? Тағы да бізде бар еді ғой, Саукан шығарайық, ә? Саукан шақырайық. Астана қаласынан келіп отырған организатор Саука кеш ортаға. Саукаға шапалақ. Кім мықты? Рахмет. Қорғалжын деген әніңді айтшы осы жерде, Нефтема кел ортаға. Вообще қатшы жоқ, таразда айтып тұрса, иә? Кім? Жандарбек? Және өзім шақырам ана, мен шығам деген болмайды. Жетісайдан Жандарбек дейді, ортаға шақырайық. Жетісай Жандарбек. Қошемет қайда? Жандарбек, Жетісай. Жәке, ассалаумағалейкум. Енді сізді рауан айтты. Мен сіз бірінші рет көріп танысып тұрмын. Есімім Арман. Артық әзілдер болуы мүмкін. Бірден, қолым қыспа. Тұра бер. Енді бізде бүгінгі тойда Женка студия бар. Бүкіл Қазақстанның асабаларына себепкер болып той беріп жүрген қазір мықты организаторларының бірі рауан айтты. Осы кім мықты деген ойынға Женка ақшалай тігет деп айтты. Женка, кеңіз ортаға. Сосын Хамид Мереке деген оңтүстіктің арланы. Бүкіл оңтүстіктің керемет асабаларына той тауып беріп, Аллаға шүкір. Сол кісіні шақырайықшы ортаға. Хамид Мереке, қошемет шапалақтарыңыз. Хамид Мереке сізді де рауан айтты. Мен қатысым жоқ, мен бүгін ешкімге қатысым жоқ. Сосын бүкіл Қазақстан асабаларына той тауып берген Мағжан десең, ойнайды екен. Неқат тұрсаңыз, екеуіңіз бірге тұрыңыздар, екеуіңіз бірге тұрыңыздар. Кім екеуіңіз бірге? Енді сіздер ойнамайсыздар, просто артта тұрған жігіттерге спонсор боласыздар. Тойлары көп, Аллаға шүкір. Бүкіл асабаның үстінен ақша көреді, кеңіздер неқі. Жаке, қанша тігесіз рауан үшін өзіңізге? 100 мың теңге. 100 мың. Уже дайындап келдіңіз ғой, қош келдіңіз. Сіз 100 мың. 100 мың, Сіз ше? Каспиде? Сіз? Каспи ғой. Каспи, Болды. Нал ма? Нал болса, нал бар маша. Жоқ, болды. Ашын соны сұрап алайшы деймін. Осы кісілер бір танып қойыңыздар. Болды. 100 мыңнан, Болды, отыра беріңіздер.
Жоқ, болды, 200 мың, Енді кім бар жаңа ақша тігет бір нәрсе дедің ғой, сен ақшасы нормально. Сен мен ана бір жоқ ой, бір нәрсенің бастығы дедің ғой сен. Біреу бар дедің ғой, ақшасы көп. Не деп едің кеше? Базиликте айттың ғой сен бір нәрсенің бастығы. Біздің не ғой, Нұреке ғой, ол Нұреке өзі бірінші қонақ болып келіп тұр, отыра берсінші тыныш. Ол Меринданың несі болып отыр қазір, демеушісі. Аты кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, кеш ортаға. Донерді Арғынбекова дейді. Донер, бәсе. Донер, есіме шығып кетті, Донерді Арғынбек, бәрі реклама жасап жүрген сен екен ғой бауырым, Донер сататын көрініп тұр, көкірегің жин-жин екен, кел ортаға. Нұреке, ассалаумағалейкум екен, қош келдіңіз. Нұреке, қанша тігесіз? Ана жігіттер 100 мыңнан деп атып кетті. Қинау жоқ, Нұреке. 100 мың, 100. Аз болып тұр, қинау жоқ. Қанша тігесіз? Қинау жоқ. 101 мың. 101 мың? Донер сататын көрініп тұр ғой, Донер сататын. 101, наличка, Каспий. Каспий. Болды, бауырым. Аға, көкірегін жап. Рахмет. 300 мың болды, Енді кім біреуді айттың ғой, бір 500-ге жеткізіп қойық. Нұралы ұстаз айтты, 500 болмаса шықпаймын деді. Болды ғой, 300 мың болды. Просто ортаға бір қатарға тұрыңыздар, ешкімді қинамайды. Гир көтересіздер, кім көп көтереді, соған не дейсің? Ұстазға берістайық деген әңгіме жоқ. Бірінші Саука, сен баста. Екқабатсың ғой, шекер болды. Не дейсің? Жай. Аха. Ойнап айтам деген тықпаш, салып қалам бетіңнен. Шеш. Ал. Көрейік, 300 мың теңге кімге бұйырады? Не дейсің? Қолым кейс ауырады. Басқа қол бар ма бізде? Темір тастың қолы жоқ па, бір қолы? Таспен көтере алмайсың, Давай. Ал кет, қолың дабайла. Санап отырайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жоқ, көп адам керек емес. Созылып кетті так той. Қанша болды? Өз санап тұр ішінен, қойқпаңыздар. Сен болмай тұр ғой, есептесен жөнде. Өз қиналып ішінен санап тұр, жан. Алтыным. Еще екеуі бар дейді, жан. Қанша болды? Шап, 17 ма, 18 ба? 18 Саукаға қошына тұрақтады. Ол мен қызы елім деген қорғалжын. Енді Аслан деген жігіт фитнес-клубқа барып жүргеніне қанша жыл болды? 5 жыл болды ма, сондай болды. Ол бұрында Айжан болған десең, Ал, бисмилля, Аслан, дайынсың ғой, Өз денесі айтып тұрғанша фитнеске барып жүрген жігіт қой, денесін қарасаш. Ал, 18 болды, Аслан. Кеттік. Бірінші орынға 300 мың, кеттік әні. Тараз қайда, бір падеш көріп қойсаңдыршы, Тараз. Мұнау? Сен точно фитнеске барып жүрсің ба? Қақа барып жүрсің сен? Ауыр? Сен фитнеске мақта көтеріп жүрсің ба? Не көтеріп жүрсің сен фитнесте? Мұнау жүнді ма? Денесін көрсетіп жүруші едің ғой сен? Мені братан, мен денем деп. Наспайыңыз шығарыңыз. Негізі фитнеске вообще қатысы жоқ бұның. Бұны ауылда өскен жігіттер жақсы көтереді бұны. Сондай бұл. Сонда бұл фитнеске вообще қатысы жоқ екен ғой. Бұлар фитнесте ауа көтеріп жүр екен ғой. Басқа біреу шақырайық онда Асланның орнына. Отыра сал. Кім? Асқат Жанғожа. Шықшы ортаға. Асқат қайда? Жанғожа деген жігіт. Қайда? Асқат қайда? Асқат керек бұл. Сіз ба Асқат деген? Бұл. Жоқ. Асеке кесей бұл. Асеке кесін ал. Кім? Аслан. Сен енді пальто киіп жүрші бар анаяққа. Бар. Көзіме көрдіңші айналайын. Фитнес жайлы айтпа деген әрбін айтпашы айналайын. Атпаңдар тіл алсаңдар насыбайды. Аслан, Асқат шықсай. Не болды? Қолым сосып садың? Сендер қалай? Қолым сосып садың? Бәсе бір қолым ұзын сияқты. Бәрі кішкентай. Кет, дайынсың ба? 18 көтерді. Жарамайды. Қолың жарамайды. Не қағегенде білдің ба? Аяқ тайда заман ба? Сен шықшы онда, бауырым шыққысы кеп отыр, кеш. Кәм, қолтығын көрсетіп отырсың, кесе ортаға. Алтын кім еді? Мақсат. Сен кім боласың тойда? Жекжат. Жекжат? Қайықтансың? Бурный. Бұл жынданба етші болды ақы. Мақсат кеттік кәні. 1, 2, 3, 4, 5. Түрің өзгеріп отыр. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я покажу
тебе, что такое ловис. 12, Дженнифер 13, твои большие 14, Торис. Я смотрю их, я твой фанат. 15, Глаза красивые, как 16, я пишу тебе. 17, Чё там, кисть? 18, 19, 20. Равон ұстаздар шықты ма? Қайтып бара жатыр ма не? Что такое Қайтып келе ма? Темекшеге кетті ма? лобыз? Твои большие 21, 22, 23, 23, я пишу тебе. 23, Чё там, кисть? Макс давай, 24, 25. Қаяққа қарайсың, брат, көтерген кезде? Бір поддержка беріп тұр ғой мына жақта, 20, қарама şu жаққа, кет ана жаққа. Астағфираллах, кет ана жаққа. Мына жаққа кетіп қалды, кетші. Кім? Ой, кешіріңіздер, кетмеші. Қанша болды? 30 болды ма? 28 болды, 30 қыла сал, 30. Чё там, 30! Шапалақ ұрайық, Макс! меня зовут Канат. Канат, ты же жена. Макс, 300 мың, брат. Аналармен бөліспе, бірақ, аха. Жоқ, базар жоқ, бит көтерген. Аслан, мына жаққа қарау кереді ғой саған, көрдің ба? Асланды кішкентай бит жүгірмесе деп өтіп. Ұстаздар шықты, бәрі шығып кетті марафон. Нұрек. Кешірсің. Енді айтайын деп отыр едім, шешінеміз деп. Енді кім? Макс, 30 пока бірінші орындасыз. Саука, сен, Жаке, өзіңіз енді. Сіз қай атаңызға қарайсыз? Көріңіз, Жаке, оң қол, сол қол. Ал кеттік, бірге санап отырыңыздар іште. Жаке, 1, 2, 3, 7 сай ма? 7 сайға бір поддержка беріп қойыңыз, Тарас, 7 сай. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Бір демауға, аспан бір қарабаңыз. 26, 27, 28, Жаке. 29, 30, 31, 32, жетсай! Мәссаған. Жаке, красавчик, Жаке. 30, Азамат. Сен пиджағын шеше салшы, Азамат. Шеш, Азамат, шеш, Азамат. Шеш, Азамат. Көрсетші, көрсетші, Азамат. Кет. Ал кет. Азекеңде фитнеске барып жүрген жігіттердің бірі көкпаршы. Бір. Ой, бұл кәнді жайда. Санай беріңдер іштерін. Аха. Бұл да аспанға қарап ұра береді. Он екі. Нұреке, сіз қалдыңыз енді, Құдай қаласа. 300 мың бірінші орынға. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, нормально, Азат, 28. Креатин ішесің ма, креатин? 29, 30, 31, 32. Давай, Аза. 32, 33. Енді екеу, Аза. 34. Шапалақ Азамат бауырымыз біреу озды, я? Енді Нұрал ұстаз қалды. Енді Нұрекең өзі шешінем деп атыр өзі, Нұреке. О, Нұреке кәмді. Нұреке, өзіңіз енді 300 мың бірінші орын. Бірақ бір адамға береміз ба, или бөліп береміз ба? Бөліп береміз ба? Не дейсің, ава? 201 орынға. 100 малат деп ойлайсың сен ойыншы. Ұстаз алады, явно. Неге сен сенімдісің? О, 64 килограммдық гирді 50 рет көтерген. Осы ойын негіз сіз үшін ғой, Нұреке? Жоқ, шынымен, Нұрекең 200 мың керек деп тұр. 1, 2, 3, 4, санаңдаршы бірге. 5, 6, 7,
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقالي سنين ولا غيرك بدالي Ұра берсін, 39, 40. Біз де бағана тыңдадық қой Нұрекен. Ұра бер, братан, ұра бер. Дакан Сауыры, 41, 42. 200 мың алу оңай емес екен, білдірейік. 43, 44 Нұреке. Шапалақ неге ұрмайсыздар ұстазға? 50 қылыңыз болды Нұреке. 47, 48, 49, 50 шапалақ нұрлаз Нұреке. Болды, Нұреке. Бесек, ешкім ренжімейді, 300 мың теңгенің полный Нұрекеге береміз, қошемет тұрып қойыңыздар. Болды. Хамид Мереке бауырымызды, Женканы, сосын жаңа донерна Абая, брат, сыртта жүрма, донерна Арғынбек, сыртта жүрма, Нұрсұлтан бауырымыз, тез-тез Алла разылығы үшін беріп жіберсеңіздер. Қанша? 100 мың ба, Жаке? Рахмет, Алла разы болсын, Жаке. Жұмысыңыз жүре берсін. Нұреке. Азаматқа 50 мың? Нұрлан ұстазға, Нұрекеңе бер, Нұрал ұстазға беру керек. Нұрбол, жаным, отырыңдашы, айналайын. Осы кісінің көңілінен шығайықты жігіттер. Дұғада болатын, азамат па сен үшін дұғада болатын? Аха. Азыр ренжімендер, бір подарка бір қолына ұстат жүрсейшін балаларға. Асланға ма бір нәрсе берсей бар тез-тез. Нормально, Нұреке мені. 300 мың теңгеңіз құтты болсын, Нұреке. Аха, Аллаға шүкір. Аман болыңыз, Нұреке. Мені Нұрекеңе беріп, жігіттерді от души беріп атыр. Ертең жұмыстары жүреді, донер өтет Құдай қаласа. Донерні Арғынбекова бүкіл жерде өтіп кетсін. Нұрал ұстаз, Нұрал ұстаз, Нұрал ұстаз. Ақшаның 10%. Жаным, Нұрекең красавчик. 300 мың теңге ұтып алды да. Аллаға шүкір болды. Жігіттер, ренжімеңдер, бәріне беруге болатын еді. Нұрал ұстазбен тойдың алдында келістік, өзіміз қанша керек деп 300 мың деп айтты. Рауан өзі де айтты, осы гантелді, осы Нұрал ұстазбен бірге деп. Шын мен әзілсіз айтып жатырмын, алда болмайды ғой. Құтты болсын Рауан, бірінші миссияң орындалды. Енді бүгін Рауанның тойында, тағы да бар ма? Бітір. Ай, болмайтын. Тағы кеттік жібер. Шығаршы. Бұл шығарып қойдық қой, 300 мың деп тұрған Нұрал ұстаз болды. Өмірлік премиясы дейді. Осы таң қаласында көрші, папа шығады шеуіне де. Алды шыр. Папа шығады шеуіне де. Мен премьерім ғой, әкемізге беріп қойып. Папа кесеңші, жаным, папа. Сөзіме сенбейсің, жанымды өріктейсің, көлгезе өрілейсің, қара көзім, теңіздей мөлдірсің, ертегі қорапыз. Болды, я. Құтты болсын, өмірлік сіз ғой енді, өмір. Не айтасыз осыған? Қалай жеттіңіз маған? Мынаған бірінші Қуанышкүл Серікбаевнаға үйлендім. Одан кейін... Ой, болды, қош папа. Жаным, папа, молодесе. Молодесе, папаңа статуэтка. Ұстаздарға 300 мың беріп атсын. Келесі. Ең үздік той иесі премиясы дейді. Кеттік, бірінші. Ажал шығармайсыңдар ма? Еркебұлан Қари дейді. Мен бұны білмейді екем. Еркебұлан Қари. Еркебұлан Қари. Мен үшін ең үздік той иесі осы кісі. Неге? Потолок қойып тастады, той мықты. Менің штрафтарымды төлеп берді еще. Сол үшін асық барам ғой тойына. Аха. Тақты, Ерекем. Ереке құтты болсын. Ең үздік той иесі деген номинация беріп жатырмыз. Енді айтып берсейші тез-тез не үшін екен? Жоқ, сол жаңа мен тойын басқардым. Аха. Сол үшін тойына кешігіп сәл асық бардым, сол кезде штрафтарын төлеп берген мен үшін. Ондай енді. Штраф төлеп берген адам болды ма не болды? Келесі. Келесі болғанда расында Алла сабырлармен бірге, сабыр етушілермен бірге деген номинация негізі Колобокқа бергім келген ғой. Аха. Колобок. Білмеймін ғой. Қазір кеп қалады, болды ғой,
бәрі бітті ғой, Болды, біз шапалақ ұрайық қой премияға, бір өте керемет және ойынды көтеріп тастаған ағаларымызға, бауырларымызға мың алғыс айтамыз. Енді бүгін Рауан мен келіндеріңіз сіздердің алдарыңызда тағы да бір қуанышпен бөліскісі келіп жатыр. Келін кешеңізші. Бұл кісілер гендер пати ұйымдастырайын деп жатыр, прикинь. Енді көбісі ана айтады ғой, гендер патида андай іші үлкен болып тұрады деген, сіздерге таңғалып жатқан шығарсыздар. 2-ақ сағат болыпты. Шақырайық келгеннен ені. Ал алдырайық, жігіттер бізді не болды, Баука, неқта? Гендер патидің кетті ма? Аллаға шүкір. Ешкімге айтқан жоқпыз енді. Сондай боққа. Барлығы Алладан ғой. Жоқ, жақсы ғой, гендер пати деген негіз мықты, Рауан. Сіз көресің ғой, елді Жоқ, алдаған. шашылу ысырап емес енді, просто елдің алдында. Тода, братан, бірінші баланы өзіміз папа-маманың алдында ғана шар жарғамыз ғой енді. Екінші балада ешқандай шар жарған жоқпыз. Неге? Үште ештеңе істеген жоқпыз. Енді 4-те 400 адам көрсінші дедік та. Осындай шарлар алдырып елдің алдында. Аллаға шүкір. Міне 4-ші бала қазір ұл ма қыз ба екенін бүкіл көпшілікпен осындай керемет қуанышты тойда бәріміз білетін боламыз. Елінің өзі шоке ғой даже. Қызық, көреміз елді алдағанның не болатын да бай. Кім жарады? Жаратын нәрсе керек еді бізге. Немен жарасыңдар, Роман, сендер жақта? Аға. Бисмилля. Ине берші. Осы орамалда қыздарда ине болады. Менде де ине бар, суретке тығатын. Құдай сақтасын. Ондайға сенбеңдер деді ғой. Мен жүргізейін ба, кім жүргізсін? Сен тойың базар жоға қызық болып жатыр. Шын айтам, Рауан, өзіме де ұнап жатыр кәдімгідей. Бетик, Мобилоровтар, неқа тұрыңдаршы, айналайындар, кім? Кімнің Мобилоров кім екен айтып қойшы, кім Мобилоровсың бауырым? Сен керексің бұл жерде, 17 Pro Max қана қалсын, қалғандар кім? Көрсетпеші, айналайын. Сенде кім бар, шашың ұзын екен? Білә, Мобилоров дегенге сенбей жүре ме? Ең сенді ме, білә? Аха, ол сөйтіңдерші, көрінбей жатыр, қыз ба бала ма екен білейікті. Ал, кеттік, бисмилля. Мен мына жаққа тұрайық, қалай тұрасыңдар? Аха. Жоқ, бұл жігіттер той түсіріп атқан жігіттер ғой негізі. Аха, бай, алыстан түсіресірші, Жеті, 6, 5. Не шықты? Ал, мә, Рауан, өзің инен абайлашы. Енді барлығы Алладан ғой. Адам берсе міндет, бермесе қасірет. Алла берсе нығмет, бермесе хикмет дейді. 1655-ші баспаналы болып жатқан Харекет қорынан пәтер. 1600 Ермекбаева Айжан ханымның отбасына осы Харекет қайырымдылық қорымен бірге халықтың қоры ғой жалпы тағы бір шаңыраққа шаттық толып жатыр. Осындай біздің қуанышымызда осындай үй беруді нәсіп еткен Харекет қолына Алла разы болсын. Амин. 1655 әпке, құтты болсын. Барша отбасыға жұғысты болсын деп Харекет қорының атынан 1655-ші баспананың кілті отбасыға табысталады. Қошемет, шамалақ ұрып қойсаңыздар. Қуаныштымыз, әпке, Алла разы болсын сіздерге. Мен босамаңыздар, құтты болсын.
қатты жыламайды жа ине кіріп кетті. Ақа, леттен видеосын жібере беріңіздер. Рауан, сәл, Рауан, жылай тұр пока. Леттен видеосын көрейік. Саламатсыздар ма? Менің есімім Ермекбаева Жанболат. Бізде 4 бала-шаға, 6 адам, семья адамбыз. Ең кішкентайым осы қызым, бұл қызым да ЗР-ЗПР. Біздің аренада жүргенімізге 19 жыл болды. Қазір жолдасым осы октябрьде басынан операция жасалып, жолдасым қазір ауыр жұмыстарға жарамайды. Барлық тапқаным жалғыз өзім. Мысалы кафеде жұмыс істеймін, посуда жуамын, официантка болып жұмыс істеймін. Тапқаным күнделікті продуктыға кетіп жатыр. Ал үй алуға, бала-шағамды киіндіруге жетпейді. Осы қызым ертерек сүріп кетсе деймін. Кішкентай временге болса да ризамын. Самый главный, өз үйіміз болса келіп хозяин қуып или аренда төлеңдер, ана жерін жөндеңдер деп тұрмаса, қандай берсе де ризамын. Жұмыс істеуге ауыр жұмысқа кәсіп ақа жағамаймын, иығымда сынған. Сағым сынбай жүрсем екен, жүрсең екен, өмір ай өмір саған күйін, иманның алдында жең. Бір ауыз енді анамыздың бір сөзін тыңдайық. Сәл тыныш сақтап. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Қазақ елі. Менің көптен күткен арманым орындалды. Үлкен рахмет барлықтарыңызға. Мен қазір қатты қобал жудым. Сөйлеуге де шамым келмей тұр. Мың алғыс сіздерге, Қаракет қоры. Келіңіздер бір естелікке, суретке түсіп алайық. Қарекет қорына мың алғыс айтамыз. Басшысы Гүлмира ханымға және сол жерде жүрген барша қызметкерлерге мың алғыс. Бүкіл отбасы баспаналы бола берсін. Рекорд қоя беріңіздер, Құдай қаласа. Ақа, енді бір суретке түсіп алып, осы отбасыға Қарекет қорының сыйлаған үйін қазір экраннан көрсететін боламыз. Жақын тұрсын ба? Жақын тұрыңыздар дейді. Енді экранға қарап, кім? Тағы да ма? Қазір ғана бауырымыздың атынан осы отбасыға көрімдік беріп жатыр. 50 мың теңге көрімдік деп бауырым шапалақ ұрып қойшы. Рахмет, Алла разы болсын. Сосын Алихан тойындағы әбішет ете алмай қалғандар шықпай қойықшы. Міне, сіздердің көздеріңше. Енді бір сосын QR код арқылы осы Қарекет қорына өздеріңіздің сауапты істеріңізді жіберсеңіздер болады. Енді осы отбасының үйлеріңізді экраннан көрсеңіздер. Құтты болсын деп, міне. Болды ғой, Олжасжан. Тағы не айту керек еді? Бір ауыз өзіңізді микрофон берші, Рауан, таныстырып, бір ауыз айтып жіберсеңіз. Мен есім Майжан Болат. Біз отау құрғанымызға 20 жыл болды. Болады осы 26 апрельде 19 жыл болды арендада келе жатқанымызға. Менің отағасым әке-шешесінен ерте айырылған. Әкесінен айырылғанда 1 жаста болған, шешесінен айырылғанда 12 жаста болған. Мен де өзім әкемнен ерте айырылдым. Әкемнен айырылғанда 15-те болдым. Шешемнен айырылғанда 25-те болдым. Екеміздің де әке-шешеміз жоқ. Екеміз қанша тырысып жұмыс істеп, қанша не қылсақ та еш баспанаға қол жеткізе алмадық. Сөйтіп қу тіршілікпен ары жүріп, бері жүріп, бала-шағаны бағамыз деп, аренда төлейміз, бәріне жеткіземіз деп жүргенде, күйеуім осындай оқыс жағдайға тап болды.
жаңағы жұмыс істеймін, ақша табам деп крышадан құлады да басына миына қан құйылып операция жасалды. Содан кейін октябрьден бері бұл кісі жұмысқа жарамай қалды. Қазір тек қана жалғыз өзім жұмыс істеймін. Аллаға шүкір, Алланың берген 2 қыз 2 ұлым бар. Үлкенім студент, екіншім 8 класс оқиды, одан кейін 4-те, одан кейін 4-шім 3-те. 4-шім кішкене ЗР, ЗПР ақаулығы бар. Ол қызды да логопедке көрсетейін десем, қазір қаражаттың таршылығы болып тұр. Қазір тек қана күйеуім еміне жұмсап жатыр, дәрілерін, витаминдерін алып, реабилитацияға жатқызып, тек қана соған жұмсап жатыр. Ал қанша жұмыс істеп тұрсақ та ешқашан үйге қаражат жиналмай қойды. Барлығымыз тырыстық, бірақ болмай қойды. Мынау қазақ елі, барлықтарыңызға үлкен рахмет, мың алғыс бәріміздің атымыздан. Алла разы болсын, сіздерге, Қаракет қорында кісілерге үлкен рахмет. Бірінші Алла, екінші жаңағы себепші менің мамам, енем деп айтады ғой, жаңа кісі, мысалға ол кісі бізді үйлендірді. Туған мамасы емес, папасының інісінің әйелі, інісі бауырына басқан 2 баланы сол кісілер үйлендірді. Сол кісі ораза айында жазған. Оның алдында маған айтып жүрген, Айжан жазайын, жеше қойыншы, ұят болады. Менен жерде жағдайы жоқ, жаман тұратын отбасы бар, сол кісілерге бұйыра берсін, маған керек емес деп мен талай рет отказ бергем. Қанша жыл айтқан, Қаракетке жазайық, жоқ жеше деп, ұят болады деп мен қарсылық келтіргем. Осы жылы маған айтпай оразада жазып жіберіпті. Бір күні маған ол жазып тұр, мен Қаракет қорынамын, осындай сіздің жешеңіз берді деп бағанағы. Енді үйге келді, бәрін көрді. Одан кейін барып бүгін комиссия келді үйге. Маған айтты, бүгін сіз бастықпен кездесу керексіз деді. Мен 3 ұйықтасам да түсіме кірген жоқ, бүгін маған үй беріледі деген. Ол жас мысалға айтты маған, сіз әпке бастықпен кездесесіз деді. Мен айттым, мен кешке жұмысқа барым керек, мен өзім түн жұмыс істеймін. Кешке жұмысқа барым керек дедім. Бір күн жұмыстан қалсам, мен напақасыз қалам деп бұл кісі айтты. Әпке, сіз әшейін бастықпен кездесіңізші, сол алыс жолдан Алматыдан кеп тұр. Кездесесіз болды. Одан кейін барып, ол кісі ответін айтады деді. Мейлі деп мен жұмыстан сұранып, орныма басқа адамды қойып, бүгін мені еще кешке қарай жазады 5-терде. Тойға келесіз. Өлә біреудің тойына қалай барам? Мен ол жақта кіммін? Мен кіре алмаймын біреудің тойына, тем более ресторанға, бала шағаңыздың бәрін алып келіңіз дейді. Мен айтадым, стол адам басына саналады, мен бір тиын апармай, мен ол тойға қалай барам? Ол жас айтты, әпке әші сізді сыртта бастық көреді деді. Сыртта болса миллионда деп, мен машинада сыртта сол үшін бастықты күтіп оттым. Бірақ та мен 3 ұйықтасам да, шынымды айтайын, бүгін үй алам деген ойымда да болған жоқ. Бәріңізге мың алғыс, мыңда бір алғыс. Алланың нұры жаусын. Амин, рахмет сіздерге. Енді үйлеріңіз құтты болсын. Рауан бауырымыздың осындай керемет қуанышында сіздерге бұйырыпты. Тағы да Рауанның сіздерге беретін бір сыйлығы бар екен. Енді қазір сондай бір шешімге келіп тұрмыз. Ол жасқа Алла разы болсын. Осындай мүмкіншілікті бізге осындай ортада сыйлауға мүмкіншілік беріп жатқан. Ареке, тойдағы 2 умраны осы бір отбасыға біреуін берейін сіздерге әпке. Умра. Аллаға шүкір, тойда 2 умра ойнатамыз деп едік, соның бір умрасын сіздердің отбасыларыңызға, арнайы Рауан отбасының атынан. Өркен бауырымызға Алла разы болсын, осы Мекке Travel компаниясы бізге осындай 2 сертификат беріп жатыр, Раке сіздің тойыңызға деп. Өркен бастығына Алла разы болсын, осы Мекке Travel атынан сізге умраға жолдама әпке. Қабыл болсын, үйлеріңіз құтты болсын, Құдай қаласа. Құдай қаласа, новоселияға барайық. Үйлеріңізде тек қуаныш той болсын, умраларыңыз қабыл болып, тек сіздер жақтан жақсы жаңалық естейік. Шапалақ қошемет тұрып қойық отбасымызға. Қарекет қорында мың алғыс айтамыз. Аман болыңыздар. Енді Мекемтас папа, сізге де бір сыйлығымыз бар екен. Жоқ, шынымен әзілсіз папа. Сен ғой, Жоқ, айтып отыр едің ғой. Әзілсіз айтып отырмын мен. Жоқ, енді мен де үйлі болдым, осы кісінің арқасында үйлі болдым негізі. Аллаға шүкір.
балам давай сен қолынан бәрі келет деп былай да әйтеуір шапқылап бурныйға барып келет, машинамен, сандалып, таксимен жүреді әйтеуір. Үйді салдың, бүйттің, сөйттің. Осы кісінің арқасында негізінде, бірақ мен оны айтамайым. Бетіне де қарап та айтамайым, әйтеуір іште қалып кеткен ғой жүрек. Негізі әкелерге көбінесе жылы сөздер айтылмайды ғой. Жасымыз келген кезде де. Мен де негізі Рауан сияқты көңілшек адаммын да, папа. Мен Instagram, TikTok, мен бала шағам, анам, әкем жайлы мен де жылап қалам. Негізі сол Рауан сіздіге бір жылы сөздерін айтқысы кеп, көзіне жас келіп жатыр. Оны мен түсінемін да Рауанның жүрегін. Осы жерде Рауан әзілсіз, прикол ұстамай, бір жылы сөздеріңді айтып, бағанағы сыйлығыңды орындап берсең. Менің Рауан болғаным бірінші Алла, екінші осы кісі. Кейде анау диск сатты бәрін көріп жатыр ғой енді. Қиналғаны бар, мына Алихан мені пасыдан кекетеді, жағы қисық деп. Мейлі енді, оның бәрін айтамыз потом. Біреуді кемсіткенің, папа келінсеңізші, біреуді кемсіткен қиын нәрсе негізі. Сен бүйт те қосаған, айта беріңіз. Өшім, білмеймін. Анау уақыт өтіп жатыр да. Алладан келеміз. Өлімнен қорқам. Кейде белім ауырады дейді. Бір ауырып жатқаса қорқам. Кеше ғана зейнетке шықты. Папам мен енді елдің балдар құсап бір машина сыйлай алмайым сізге. Берем, бұйырса. Бәріне берем. Туған ағам бар. Оған да машина берем. Жұмысын ауыстырсын. Әйеліме сөз бергем, қыз туып берсең машина берем дедім. Ана Instagram деген жаман ғой. Біреудің әйел күйеуі біреуге машина беріп отқан көреміз ғой. Не үшін маған қарап айтып жатсың оны? Палисат. Сондай көреміз да, братан. Шіркін деп қалам мен де. Мен де бір күні берем. Кеншейім айтып жатырмын ғой. Мойындай салайыншы. Мен сондай ой болды деймін. Бека білет, бекіс білет. Егер жағдай кеп тұрса, мен тойда екеуіне де машина берем. Братаныма, әйеліме дедім. Бірақ өзінің уақытысымен екен барлығы. Қайрысы сол болып тұрған шығар. Папам мен сізге жеткізе алмайдым. Бірақ сол Мұхтар Тұңғатар деген бауырымның әнін мен өте қатты жақсы көрем. Женка братанға Алла разы болсын, осы тойдағы жарты әншіні тегін алып келіп жатыр маған. Женка ма? Женка. Осы Мұхтар Тұңғатар папа сіз үшін менің алғысымды осы жігіт жеткізсінші. Керемет әні бар екен, ауылында екен. Мың алғыс, қуаныш құтты болсын. Ассалаумағалейкум, әке. Қуаныштарыңыз құтты болсын, тойыңыз тойға ұлассын. Қадірменді жасыр, қуаныш құтты болсын. Жарқырап жайнап жүре беріңіздер. Ізгіліктерді сүйгізгеніңіз үшін, ұлылыққа бас игізгеніңіз үшін, өзіңіз кимей балаларыңа кигізгеніңіз үшін рахмет, әке. Кем қылмай бізді бай қылғаныңыз үшін, ұрпақтарыңа қайғырғаныңыз үшін, өзіңіз ішпей балаларыңды тойдырғаныңыз үшін рахмет, әке. Табаныма да тас батпау үшін, балаларыңның асқақтау үшін, өз армандарыңнан бас тартқаның үшін рахмет, әке. Абыройын ар-намысын сақтаған қос жанарың әке сенің от маған. О, ағайын, мен әкеммен мақтанам, әкеме қошемет соғыңдар. Сіздің құрметіңізге Рауан тайдың жеткізе алмаған әнмен жеткізейін. Жүрегіңізбен қолыңыз келді.
өзің ғанасың, тек өзіңмен бақытты ғой анашым, өзі кимей киіндірген баласың, әкеме қошемет соғыңдар. Қорықпайтын қиыншылық қайғыңнан, тектілік пен тәрбиеге бай қалған, өзі жемей балаларын тойдырған, әкеме қошемет соғыңдар. Қамқоршым қорғаным байлығым барым әкешім, ардақтым қымбаттым асылым жаным әкешім. Орнымыздан тұрайық, құрметті ағайын. Әкемізге орнымыздан тұрып құрмет көрсетейік. Ауандай. Қасқайып тұрдар. Еңбек етіп маңдай терін төккізген, көретұғын қызықтарын көп бізден, мына бізді осы күнге жеткізген, әкеме қошемет соғыңдар. Абыройын ар-намысын сақтаған, қос жанарың әке сенің отмаған. О ағайын, мен әкеммен мақтанам, әкеме қошемет соғыңдар. Қамқоршым қорғаным байлығым барым әкешім, ардақтым қымбаттым асылым жаным әкешім. Қамқоршым қорғаным байлығым барым әкешім, ардақтым қымбаттым асылым жаным әкешім. Ғасыр жасаңыз әкешім. Әрқашан ұлыңыздың алдында немере шөбере шөпшектің қызын көріңіз. Қамқоршым қорғаным байлығым барым әкешім, ардақтым қымбаттым асылым жаным әкешім. Қамқоршым қорғаным байлығым барым әкешім, ардақтым қымбаттым асылым жаным әкешім. Рахмет. Ашылғанда көңілімнің бақшасы, шын дос емес, ата-анадан басқасы. Құлыным деп еміреніп тұратын мекемтас әкем, мейірімнің патшасы деп бір қол соғып қойыңыздар. Қуаныш құтты болсын. Тойымыз тойға ұлассын. Жарқырап жайнап жүре беріңіз. Ал енді, сонау Алматтан келгеннен кейін әніміз жұптайық, Қуанышымыз құтты болсын, тойымыз тойға ұлассын деп арнайы Женка ағамыздың атынан осы Рауан бауырымыздың тойына арнайы құттықтап келіп тұрған жайымыз бар. Қуаныш құтты болсын. Мына той тойға ұлассын. Мен де мерекенің баласымын, қадірлі ағайын. Төркінге келген қыздай қуанып тұрып, қошемет соғып қойыңыздар. Өзіңнен өзің мені дұшпаным дейсің, мен сенен әлде қайда күштедім дейсің. Сендерде жоқтың қазір бізде бәрі бар, көре алмайтындар іштерің күйсін. Берілсе саған бәйге тыныштық таба алмайды, бетіңе күліп қарап артыңнан жамандайды, іші тар кейбір жақындар. Жоқ болсаң бере алмайды, бар болсаң көре алмайды, көре алмайды.
болмаған екен, күніге іштарлыққа жүз барады екен, өзінің өміріне риза емес жандар. Біреудің бағын қызғанады екен, берілсе саған бәйге тыныштық таба алмайды, бетіңе күліп қарап артыңнан жамандайды, іші тар кейбір жақындар. Жоқ болсаң бере алмайды, бар болсаң көре алмайды, көре алмайды. Берілсе саған бәйге тыныштық таба алмайды, бетіңе күліп қарап артыңнан жамандайды, іші тар кейбір жақындар. Жоқ болсаң бере алмайды, бар болсаң көре алмайды, көре алмайды. Мұхтар бауырымызға қошемет шапалақ ұрып қойсаңыздар. Бір ескерту, бүгін тост болмайды. Тост тыңдаймын деп ойламаңыздар. Тек қана қазір билейміз, әлі билететін мықты-мықты әншілеріміз келіп отыр, басқа елден келіп отыр. Енді біз қазақтың ұлттық тағамы, үлкен асымыз, етіміз де дайын болыпты. Сол ет мәзірін ортамызға қарсы алсақ, Қансарай мейрамханасының қызметкерлерінің атынан 12-де кәсіп қосамыз. Астарыңыз дәмді болсын. Енді құрметті ағайындар, қазір сағат 12-де LED экранмен Реал мен Бавариян ойынын қосып береміз деп айтып жатыр. Сол себептен қайтып кетпеңіздер. Ойын көріп, бірақ қайтамыз. Әсіресе Барса фандар. Енді біз ортамызға тағы да бүгінгі тойымыздың қонағы шырайлы Шымкент қаласынан келіп отырған Рауан бауырымыздың туған әпшесі болып кеткен қазақтың еркек қызы, бүгінгі тойымыздың құрметті әншісі Наргенже әпшемізді шапалақ қошеметпен қарсы алайық, құрметті ағайындар. Наргенже әпше. Бұлдыр бұл дүние, бір бұл дүние, қызыл жасыл қу дүние, бір қу дүние. Бірімізді біріміз сыйласумен, сыйлаумен, сыры қымбат, құны қымбат, құны қымбат.
қуанғанмен жеткізбейсің сен дүние мұңаямын мұңданам жамандарды көргенде ал бірақ та бұлғанам жамандықтан тұрмағанға қуанам жақсыларды көргенде игигай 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 тіршілікте адамдар ай адамдар барлығыңның бағаң бар ай бағаң бар әкеңіз бар анаң бар ағаңыз бар балаң бар бір біріңнің көңіліңе қараңдар сөкмейлі өмірден кім өтпейді мейлі бәрің арманда сыйластыққа бұл жалғанда ештеңе де жетпейді сөкмейлі өмірден кім өтпейді мейлі бәрің арманда сыйластыққа бұл жалғанда ештеңе де жетпейді игигай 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 Или Рауан келе қойшы, қойып болмады ғой құрсын. Рауан негізі менің ең жақсы көретін інімсің ғой. Сенің жаңа қаншама жақсылықтарыңды көріп, көзімізге жас келіп жатыр. Мен жылауға әншілердің қатарына жатам ба десем, сен менен өткен жылауға кесің. Аллах тағала осы пейіліңе берсін. Әкең қандай адам, анаң қандай адам. Ылғи да бізді көрсең әпше деп сыйлап тұрасың. Аллах тағала сол пейіліңе бер жатыр деп ойлаймын. Аллах тағала бүгін сіздер мен біздерді осы Рауандай ініміздің тойында жолығып тұрғанына сансыз шүкір айтып, жолыққан қандай жақсы деген керемет әнді орындағымыз келіп тұр. Аман бол. Аллах тағала осы пейіліңе бере бер. Біз сені жақсы көреміз. Алла разы болсын, жақсы көреміз.
жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы. Рахмет. Наргенже әпшемізге бір қошемет шапалақ ұрып қойыңыздар. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Аман болыңыз.